Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен. Эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдо аудармашы Айгүл Жұмаш қызы алдымен аңдатпа. Өңір тұрғындары үшін коронавирустан қауіп жоқ. Облысқа елдегі бас санитар Жандарбек Бекшиннің тапсырмасымен құрылған жұмыс тобы келді. Дәрумендерді, С-витамин көп препараттарды пайдалану керек. Жаңа жүйе қолайлы жүйе. Ел тұрғындары 1 сәуірге дейін міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру үрдісіне тіркеліп үлгеруі тиіс. Халқымыздың тарапынан кейбір түсініктер жағдайлар көп сұрақтар келіп түсіп жатыр. 4 алтын, 9 күміс және 7 қола медаль. Талдықорған каратэ орталығының өрендері биылғы жылды сәтті бастады. Дайындықты күшті өткізіп жатырмыз. Күнде-күнде жаттығу үстіндеміз. Оған арнайы оқу жаттығу жиын өтіп жатыр. Өңірімізге еліміздің бас санитары Жандарбек Бекшиннің тапсырмасымен құрылған жұмыс тобы келді. Олар Жетісу медиа алаңына келіп, облыстағы ахуал тұрақты екенін жеткізді. Топ мүшелері облыстағы Қытаймен шекаралас Нұрлы жол, Алтынкөл, Қорғас достық шекара бекетіндегі дайындықты тексерді. Яғни Алакөл, Ұйғыр және Панфилов аудандағы медициналық мекемелердің жұмысын пысықтады. Айтуларынша, бұл аймақтарда қажетті препараттар, адам дене қызуын анықтайтын арнайы фильтрлармен, вирусқа қарсы құралдармен қамтылған. Өңірдегі денсаулық сақтау қызметкерлері Қытай Халық Республикасынан тараған вирусқа байланысты арнайы оқыту курсынан өтті. Мұнан бөлек 20-дан аса оқу жаттығу өтіп, 450 маман қамтылған. Бүгінгі күнге дейін облыста жеке қорғау мен сақтық шаралары үшін 28 миллион теңге бөлінген. Айта кетейік, өңірімізге коронавируске байланысты ведомствоаралық комиссия тобы жұмыс істейді. Жиында сала қызметкерлері індеттен сақтанудың жолдарын кеңінен түсіндірді. Үйді тез көбірек желдетіп тұру керек. Жәнегі дезинфекциялық құралдармен өңдеп тұру керек. Одан басқа ауырмаған адамға маска киіп керек жоқ. Маска тек қана ауырған адамға. Дәрумендерді, С-витамин көп препараттарды пайдалану керек. Енді көпшілік жерлерге, мешітке, шіркеуге, сауда орталықтарына баруды азайтуға дұрыс. 2020 жылдың 1 сәуіріне дейін ел азаматтары шартты түрде сақтандырылуы тиіс. Яғни Қазақстан халқы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру аясында тегін ем ала алады. Жыл басынан бері облыс азаматтары есебінен сақтандыру жүйесіне 540 миллион теңге аударылыпты. Жалпы әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры 73 ұйыммен келісім шарт жасасқан. Олардың 44-і мемлекет меншігіндегі ем алу орталықтары болса, 29-ы жеке меншік. Ескерте кетейік, 31 наурызға дейін азаматтар өздерінің сақтандыру мәртебесін анықтаулары қажет. Жаңа жүйеге тіркелу барлығына міндетті. Ал бұл уақытқа дейін тіркелмегендерге медициналық көмек тек кепілдендірілген көлемде көрсетіледі. Қалған қызметтер ақылы болады. Халқымыздың тарапынан кейбір түсініспеушілік жағдайлар көп сұрақтар келіп түсіп жатыр. Мынау қымбат тұратын исследование дейді, компьютерный томография, магнитный резонанс томография, сонда УЗИ болсын, басқа қымбат тұратын осындай исследованияларды поликлиникасына бармай бірден алғысы келеді, қалаға келіп. Сондай сұрақтар көп түсіп жатыр. Ондай жағдайда біз бағанағы ақпараттық жұмыстарды жүргізіп жатырмыз. Көрсетілімдер бар. Сол көрсетілімдер арқылы направлениесімен алатын болса, ол пациенттерге бәрі тегін осы міндетті әлеуметтік сақтандыру системасының есебінен төленетін болады. Қазіргі күні кәсібін ашып, несібесін табам дегендерге барлық жағдай жасалған. Мысалы, еңбек мемлекеттік бағдарламасымен бизнес жоспарын жасап, мемлекеттен жеңілдетілген несие алғандар бар. Соның бірі Мүслім Төлебеков. Ол 6%-дық несие алып, өз кәсібін ашты. Профиас жеке кәсіпкері 12 миллион теңге жеңілдетілген кредит алған, керек құрал аппараттарын Қытай елінен жеткізіпті. Бүгінде тапсырыс берген станоктардың 90% келген, қатарында профилді төсем басып шығаратын жиһаз бөлшектерін кесетін қондырғылар бар. Ал қажетті темір материалдарды Ресейдің Магнитогорск пен Сыктывкар қаласынан және Алматыдағы Азия мебель дүкенінен тасымалдамақ, алғашқы легін алдырып та қойыпты.
Қазіргі кезде 5 жұмысшы алып отырым. Болашақта жоспарда сол тендерлік жобамен және халықпен қызмет етіп, бағаны нарықтан төмен бағаларды қойып, осы нарықта өзімізді көрсете білсек, облыста іске асырып жұмыс істесек деген мақсат. Я, нарықтан төмен баға ұсынған кәсіпкерге қазірдің өзінде жиһаз бөлшектеріне тапсырыс түсіп жатыр. Бұл кәсіпорын күніне 3000 шаршы метр профиль төсемін шығаруға қауқарлы. Жалпы Алматы облысында нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту еңбек мемлекеттік бағдарламасы нәтижелі. 2019 жылы 2000 адам 6 миллиард теңге несие алып өз кәсібін ашты. 2500 адамды тұрақты жұмыспен қамтыды. Бұл 2019-дың көрсеткіші. Соның бірі мына мұслим ағамыз, осындай кәсіпкерлер бізде көп, оның ішінде шаштараз да бар, общепит дейді неше түрлі, оның ішінде мал шаруашылығы, егін шаруашылығын дамытуға үлесін қосып отқандар бар, қала ішінде неше түрлі осындай цехтер ашылып жатыр. Жылдың басынан бері негізінде ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры арқылы несие берілетін бағдарлама бойынша толық бәрін айтатын болсақ, 8 миллиардтан астам қаржы біз игердік, оның ішінде сыбаға бағдарламасы болды. Қор арқылы бұдан өзге бағдарламалармен 2019 жылы тағы да 2 миллиард теңге игеріліп отыр. Ал наурыз айында ауыл шаруашылық қаржылай қолдау қорына 2020 жылға қосымша қаражат бөлініп, кәсібін дөңгелетемін дегендерге берілмек. Алмат Хамит, Ержан Дүйсен, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Облыста өткен жылы 100-ден аса бармақ басты көз қысты әрекет анықталып, қылмыстық іс қозғалды. Мұндай әрекеттің алдын алу үшін былтыр өңірде арнайы топ құрылды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі жанынан ашылған ұйым ақпараттық ағарту штабы деп аталады. Олар аймақтағы барлық сала мамандарымен кездесіп, жемқорлықтың түбі жаза екенін кеңінен түсіндіруде. Сондай басқосудың бірі Талдықорғанда өтті. Жиынға облыстағы 300-ден аса білім саласының маманы келді. Ұйымдастырушылар осы жоғары орта білім мекемелеріндегі жемқорлықтың алдын алу қажеттігін айтты. Бұл еліміздің болашағы жастар үшін маңызы зор дейді. Сонымен қатар қызметкерлер жемқорлықпен өңіріміздің барлық азаматтарын бір кісідей күресуге шақырды. Айта кетейік, бүгінге дейін ақпараттық ағарту тобы 60-тан аса кездесу өткізіп 4000 адамды қамтыған. Дәп осы облыста құрылған штабты аудандарда да, үлкен қалаларда да құрып, халықпен жұмыс жүргізуін жан жақты тәсілмен жүргіземіз деп отырмыз. Қазірше 3 ауданда құрдық. Енді келешекте әр ауданда да осындай штаб құрамыз. Облыстық тіл сарайында умлаут, яғни латын негізді әліпбидің жаңа жобасы талқыланды. Республикалық ашық талқылауға филолог ғалымдар мен тіл мамандары қатысты. Олар аталған нұсқа бойынша өз пікірлерін ортаға салып, тиімді ұсыныстарын айтты. Жиында С, Ч, Ц, Ын және Ж, И таңбаларына байланысты мәселелер қаралды. Сондай-ақ W, X, S әріптері тек пернетақтада қала беру керек пе деген сұраққа тоқталды. Сол нұсқаның өзіндегі 31 таңбаның дұрыс берілуі, қазақ тілінің дыбыстық жүйесіне барлығының сәйкес келуі, содан кейін сол әліпби нұсқасындағы диакритикалық таңбалардың орын-орнымен тұруы, міне осындай және тағы да қосымша талқылауды қажет ететін мәселелерді бір-бірімізбен пікір алмасып, дұрыс шешімге келіп, соны хаттамаға түсіріп, үкімет жанындағы ұлттық комиссияға ұсыну үшін осы жерде жиналды. Еліміздегі мұғалімдердің 40% ғана баспаналы, қалғандары туған туыстарында ата-аналарымен немесе жалдамалы пәтерде тұрады. Білім саласында талай жылдан бері еңбек етіп жүрген ұстаздар педагог мәртебесі туралы жаңа заң жобасы аясында баспанаға қол жеткізгілері келеді. Алайда қолы қысқа екендерін айтады. Осы орайда жетісулық ұстаз алғашқы болып тұрған үй сертификатына ие болды. Игі іске облыстық білім және ғылым қызметкерлері кәсіподақ ұйымы мұрындық болды.
Мақпал Әлімбатырованың қуанышында шек жоқ. Мереке қарсаңында құны 1 миллион теңгенің тұрғыны сертификатына ие болды. Енді ол бұл қаржыны тұрғыны жинақ банкіне салмақ, өз шотына ақша жинап, әдемі баспанаға қол жеткізбек ниетте. Бұл қаржы баспана алуға жетпесе де, кішкене болсын өз септігін тигізеді дейді. Жалпы Мақпал Бердіғазықызының еңбек өтілі 14 жыл. Талдықорған қаласындағы номері 14-ші орта мектеп гимназиясында қазақ тілі мен әдебиет пәнінен сабақ береді. Бұл сума мен үшін кәдімгідей рөл атқарады деп айталамын, өйткені қазіргі таңда менің шотымдағы ақшама қосқанда жарты пайызын құрай алады. Сондықтан да мен 50-50 бағдарламасы бойынша үй алуыма мүмкіндік туып тұр. Әріптестеріме және кәсіподақ ұйымының мүшелеріне, директорына үлкен алғысымды білдіргім келеді. Осындай мұғалімдердің мәртебесін көтеріп, жас мамандардың, жас мұғалімдердің мәртебесін көтеріп жатқанына үлкен қуанышымды білдіргім келеді, алғысым шексіз. Осы мемлекетіміздегі ең бір проблема болып тұрған мына баспана. Мен әлі де шын айту керек, көптеген біздің мұғалімдарымыз әлі де баспанасы жоқ, әлі квартира тұрып жатады. Бұл жолында айтып кетуіміз керек, облысымыздың әкімі аудандарымызда да осындай көмектерін тигізіп жатыр. Мені соғанда бізде шетте қалмай бүгінгі қуанышты күні қуанышқа қуаныш қосылсын деп. Бұл енді келешекте жағдайымызға қарай, арғарайда жалғасат деп отырмыз. Салтанатты кеште ұйым төрағасы кәсіподақ жұмысын одан әрі жандандыру керектігін алға тартты. Алда жүзеге асатын жоба жоспарымен де бөлісті. Ең бастысы, ұстаздарға барлық жағдай жасалуы керектігін тілге тиек етті. Ал мереке қарсаңында өскелен ұрпаққа сапалы білім беру жолында аянбай еңбек етіп жүрген ұстаздар қауымы марапат биігінен көрінді. Биылғы жыл мұғалымдар үшін өте мерекелі, берекелі жыл болып отыр. Неге десеңіз, педагог мәртебесі туралы заң қабылданды. Бұл заң біздің әріптестеріміздің болашағына үлкен көмегі, үлкен жақсылығы, үлкен қуанышты жағдайларды ашып отыр. Біздің мақсатымыз осы ұстаздардың құқығын қорғау және де әрқашанда мүддесін жоғарылатып, мәртебесін жоғарылату болып саналады. Аяулы жандар мен үйде тәрбиенің тізгінін ұстаған аналарға кәсіподақ ұйымы осылайша құрмет көрсетті. Ал мерекелік кеште нәзік жандылардың құрметіне орай өнер майталмандары өнер көрсетті. Мереке қарсаңында жылы лебіздерін білдіріп, әндер шырқалды. Елдана Серікбайқызы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Талдықорғанда алтын жүрек медалі табысталды. Мұндай құрмет жасөспірімдерге білім беру және өнегелі ұрпақ тәрбиелеуде сіңірген ерекше еңбегі үшін үш анаға табысталды. Айрықша төсбелгіге Айналайын балалар үйінің директоры Жадыра Сейсенбаева, іскер ана Айман Тәліповамен 40 жыл ұстаздық етіп, соңғы 15 жыл Айналайын балалар үйінің тәрбиешісі болып, зейнетке шыққан Майра Бейсбекова ие болды. Бұл марапат халық қаһарманы генерал-лейтенант, Қазақстан Республикасы мәжілісінің депутаты Бақытжан Ертаевтың шешімімен беріліп отыр. Марапаттау салтанатына облыстағы әдеп жөніндегі уәкілі Ғалиасқар Сарбаев, қалалық мәслихаттың хатшысы мен қала әкімінің орынбасары қатысты. Сондай-ақ ауған соғысы ардагерлері кеңесінің төрағалары халық қаһарманының ыстық лебізін жеткізіп, келе жатқан әйелдердің халықаралық мерекесімен құттықтады. Мейрамның қарсаңында ауған соғысының ардагерлері бізді, аналарды осы жасап жатқан еңбектерімізді марапаттап, құттықтап жатқандарына алғысымыз шексіз. Аналардың келе жатқан мейрамы құтты болсын, дендері сау болсын, жастары ұзақ болсын, өсіріп жатқан балаларының қызығын көрсін, отбастарына бақ береке жақсылық тілеймін. Біздің халық қаһарманы, мәжілістің депутаты Етаев Бақытжан мырзаның беруіне соғыстың аманатын біз осы аналарға табыстадық. Біз осы аналарға келешекте денсаулықтары зор болсын, өсіріп жатқан балалары, ол кісілердің еңбегі, бір жағынан қарасаңыз қаншама ұлттың балалары сөйлейді, бір үйде, бір жерде, бір жерден тамақ ішіп, бір жерде тәрбиеленіп отыр. Сондықтан бұл кісілердің еңбектері өте зор. Бұл кісілерге осы
келешекте осы балалардың қызығын көріп, әр қайсы өз баласындай. Сондықтан бұл өте зор денсаулық. Әйелдердің халықаралық мерекесі қарсаңында Талдықорғанда көп балалы және аз қамтылған отбасы аналарына құрмет көрсетілді. Мұндай игі іске жанұя әлеуметтік орталығымен демеушілер ұйытқы болған. Ұйымдастырушылар шарада белсенді аналарға мерекелік сый-сияпат жасап, көңілдерін көтерді. Сондай-ақ қызық ойындар ұйымдастырып, нәзік жандылар түрлі сыйлықтар ұтып алды. Жүздері бал-болы жанып, ерекше нұрға бөленген жандар осылайша бір сәт көңіл көтерді. Жалпы шараға 60-қа жуық ана шақыртылған. Олар орталық тарапынан мұндай құрмет көрсетілгеніне ризашылықтарын білдірді. Мен өзімнің 8 балам бар, 9 немерем бар. Аллаға шүкір, осы жанұя ашылғалы бері бізге сондай бір жақсылық қуаныш сыйлап жатыр. Міне-міне 8 марттың қарсаңында бізді шақырып, подаркаларын беріп, жан-жақтан демеушілер келіп, қолдап қорғап жатыр. Рахмет айтам осы жанұяға. Күнтізбедегі әр мейрам мереке сайын демалысты білмейтін бір мамандық иелері ол тілшілер қауымы. Бүгінгі күні ақпарат аламанында қалам қағазын сергетіп жүрген нәзік жандылар қаншама. Бір тобы Талдықорғандағы облыстық Алатау газетінде еңбек етеді. Мереке қарсаңында әріптесіміз басылымға барып, арулардың тыныс тіршілігін көріп қайтты. Үйді бүтіндейтін де, түтіндейтін де сендердің арқаларың. Бұл арулар қазір бір үйдің ғана емес күллі бір ұжымның ұйытқысы. Әрбірінің өзіне бөлінген міндеті бар, абыроймен атқарып жүрген. Апталық газеттің жарқырап мәнді мазмұнды шығуында олардың еңбегі орасан. 20 жылға жуық Алатауды беттеп, оқырманға жолдап жүрген Гүлшат Білісбайқызы. Басылым ашылған күннен бастап қызмет атқарып келеді. Газеттің бет әлпетін өзгертіп, өңдеп, ажарын ашып, дизайнын бір өзі реттеп отырады. 26 жыл 94 жыл келген, содан берімін осы мекебеде істеп жатырмыз. Газет жасағанын айтып, бұлай неше түрлі дизайн жасап, біресе бұлай жасайсың, біресе бұлай жасайсың. Өшім, кітап жасаймыз, кітап жасағанды оны айтып, маған беттейміз кітапты. Гүлшат Білісбай қызының әдеттегі қызметі сәрсенбі, бейсенбі күндері қызады. Кезекті шығарылымды әзірлеп, топтастырып баспаға ұсынады. Алғашқы 10 жылдықта жұмысы біршама қиын болған. Бүгінгідей электронды нұсқа бәрі дайын дүние емес, көз майын тауысып теріп отыратын. Қазір ол қиындықтар артта қалды. Десе де әлі күнге мамандығына, жұмысына деген адалдығы алғаш келгендегідей. Алатаудағы арқалаған алтын жегені жантақ тілшілердің ардагері Сарби Әйтенова. Қалам қағазын сергетіп, журналистикада жүргеніне 20 жылдан асыпты. Соның 16 жылын тек газетке арнаған. Балар мана адастырмай, ақпарат айдынына алып келді. Аудандық қалалық үнпарақтардан еңбек жолын бастап, ғасыр жасаған Жетісудың мектебінен өткен. Менің осы арнаға түсуіме Жетісу газетінің, облыстық Жетісу газетінің соның ішіндегі жаңағы журналистер апайлардың, сол кісілердің жаңағы тәрбиесімен осы журналистикада келе жатырмын деп ойлай. Менің үйренгенімнен үйренерім көп әлі де. Өз-өзіме ешқашан мен болдым, толдым деп, мен әлі өз-өзіме қанағаттанбаймын. Мен мамандығым сондай жақсы көремін. Соншалықты енді сүйем мамандығымды. Мен жазбасам ауыр қалам. Ұжымның кенжесі әрі еркесі Лина Айдынғызы. Тілшілік-тіршілігін жаңа бастаған жас маманға Алатаудың бергені де, берері де көп. Әке жолын қуып жастайынан осы саланы таңдап келген. Оқушы күндеріндегі мақала, өлең, азғантай шығармашылық жұмыстар Линаның шабытын еселей түсіпті. Сансалада қалам тербеп жүрген оның ендігі арманы еліміздің бас басылымында еңбек ету. Әлі күнге дейін үйренерім өте көп, себебі өзімді енді ғана бастап келе жатқан журналист ретінде білемін. Жалпы журналистика саласында болғанымен осы саланың қырсырын меңгергім келеді. Алдыдағы үлкен аға әпкелерімізден үйренгім келеді. Алатау газетіне биыл 20 жыл толады. Қос 10 жылдықта басылым өсті, өркендеді. Шығармашылық жағынан толысты. Таралымын кеңейтті. Бүгінде апталық шығарылым 10 мыңнан асады. Ардагер журналистер Әли Ысқабай, Жанат Дүкенбаевтар негізін қалап кеткен. Қазіргі таңда белгілі ақын Айтақын Бұлғақов жетекшілік етеді. Кәмшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған.
Ертегі есті болуға жетелейді. Сәкен Сейфуллин атындағы облыстық әмбебап кітапханасында балалар жазушысы Рима Абықаевамен кездесу өтті. Аталған жиынға облыс әкімінің орынбасары Ләззат Тұрлашев арнайы барды. Шара барысында жазушының шығармашылығын жас оқырмандарға таныстырып, өлең ертегілері оқылды. Рима Филипповна 2-9 жас аралығындағы балаларға арнап, өлең ертегі жазады. «Монстры и другие истории», «Приключения Дина», «Стрекоза на листочке», сынды тағы басқа 43 кітабы жарық көрген. Айта кетейік, автордың барлық шығармалары заман талабына сай қазақ, ағылшын, орыс тілдеріне аударылыпты. Жазушы шығармаларының мақсаты балаларды мейірімділікке, отбасына деген махабатты және табиғатты сүйуге тәрбиелей. Рима Абықаеваның туындыларын бала бақшаларда және бастауыш сыныптарда оқу құралы ретінде пайдалануға болады дейді шара ұйымдастырушылары. Осы кітапханаға біз 15 кітаптан 15 кітаптың 5-тен бергенде 45 кітап әкелдік. Ертен күні балалар алып оқитындай. Мен ойлайым, осы кішкентай біздің оқырмандарымызға бұл кітаптар ұнайды. Я уже 8 лет выпускаю книги. Кітап шығарып жүргеніме 8 жыл болды. Мен Астана, Алматы қалаларында жақсы таниды. Басқа қалаларда таниды деп айта алмаймын. Бұл жаққа келуімнің басы себебі балаларға ертегі оқып беріп, олардың қуанышты жүздерін көрсем деймін. Оқушылардың менің ертегілерімді тыңдағаны, ойларына тоқығаны маған үлкен шабыт сыйлайды. Өткен ғасырдың 40-шы жылдары қазақ еліне жер аударылған Кабардино-Балкар халқында өз бауырына басты. Бұл ұлыстан бүгінде бір қауым ұлт өсіп, өнді. Ұрпақтары жергілікті жұрт намысын қорғап жүр. Бірі танымал спортшы Альберт Туменов. Ол таяуда чемпиондық белбеуін Үшқоңырдағы Атамекен тарихи мәдени орталығына сыйға тартқан. Даңқты спортшы осы ретте ата-бабалары өсіп өнген шамалғанға ат басын бұрып, жастармен жүздесті. Орта салмақтағы ережесіз жекпе-жектен аса турнирінің чемпионы Альберт Туменов Шамалғандағы Үшқоңыр спорт кешенімен танысты. Көлемі 16000 шаршы метрлік бұл нысанның тымыды да теңдесі жоқ. Спорт сарайына келген қонақтар таңырқап таңдай қағысты. Айта кетсек, мұнда қазір 1800-дей спортшы күнделікті жаттығады. Олар спорттың 18 түрімен 8 залда емін-еркін айналысуға мүмкіндіктері бар. Әрі мұнда ұзындығы 25, ені 15 метрлік евро стандартқа сай жыл бойы жұмыс істейтін бассейнде салынған. Бірінші 42-те бастады. Қазанда уже чемпион облыстар уже жетістікке жетті балалар уже. Чемпион облыстар бар бізде. Енді біз арманымыз бар, балалар талап етеміз. Енді осы жылда республикаларға, турнирларға шығарамыз балаларды, оқушыларды. Кешеннің сырты да келісті. Жасыл төсеме төселген үлкен және шағын футбол алаңдары 6 жолақты атлеттер жолы тағы бар. Сәйкесінше қысқа ғана уақыт ішінде дайындалған футболшылар алматылық беделді құраманы жеңіп, бақтарын асырып үлгірген. Дзюдоистеріміз жақсы орындар көрсетіп отыр. Самбыдан оқушыларымыз жақсы орын көрсетіп отыр. Бокстан күрес көрсетіп отыр. Спорттың жаңағы плаваниядан да көрсетіп отыр. Оқушыларымыз жақсы результат тұр. Мен ойлаймын, бұл аз уақыттың ішінде жеткен жетістік. Бұмен біз тоқтамаймыз. Әлі талай жеңістерге жетеміз деп ойлаймын. Ал енді бұл балалар өзі чемпионды көріп, осындай бір аңсаған әр адамның өз арманы бар, соған жетуге деген бір талпыныс береді деп есептеймін. Жастармен жүздесуде Альберт Туменов өзінің қарапайым ғана жаттығу залынан шыққанын айтты. Әрі мұндағыдай керемет мүмкіндік тұрғанда қазақстандық жастардың болашағы жарқын екенін де тілге тиек етті. Ал оның өткен жолы Алматыда ережесіз жекпе-жектен аса тұжырымының жеңімпазы атанғандағы сыйға тартқан чемпион белбеуі қазір елбасының Атамекен тарихи мәдени орталығында жарқырап тұр. Қазақтар өзінің дастарханынан нанын бөліп беріп, басқа ұлттың бәрін құшақ жайып қарсы алып, осы жігіт, осы қазақтың сол жақсылығын ешқашанда басқа ұлт өкілдері, әсіресе балқарлар ұмытпайды деген өзінің жаңағы мақсат міндет етіп орталыққа берді. Бұны осы уаққа дейін келіп көрушілер өте көп болды. Әсіресе біздің Қарасай ауданын өздеріңіз жақсы білесіздер. Әрқашан облыстық жаңағы спорт жарыстарында алда келе жатқан бір ауданның біреуі. Бұл жерге өте стимул болды біздің жастарға. Шамалған кезінде Альберттің де жер аударған ата-бабасына ыстық құшағын ашқан құт мекен. Оларға шексіз қамқорлық жасаған қазақ еліне деген құрметім ешқашан аласармайды. Мұны балқар халқы да ешқашан ұмытпайды дейді
танымал спорт жұлдызы. Когда в годы депортации балкарский народ за то, что помогали. Алгар халқын жер аударған кез өте ауыр кезең еді. Сол кезде қазақ елі бізді ата-бабаларымызды жатсынбады. Кең құшақтарын ашып бауырына басты. Ауыздағыларын жырып берді. Мұны кез келген адам жасай алмас еді. Мен сондықтан да үлкен жетістігімді қазақ еліне арнадым. Бір айта кетерлігі, қазақ халқын айрықша құрметтейтін спортшы бұл ретте қос бірдей бауырын ерте келіпті. Олар Алматыда 6 наурызда өтетін жекпе-жекте бақ сынамақ. Құрманжан Қасымжанұлы, Еркін Тынымсейітов, Жетісу арнасы. Талдықорған каратэ орталығының өрендері биылғы жылды сәтті бастады. Екі ай ішінде олар Талдықорған қаласының ашық біріншілігімен облыстық турнирге қатысып, 4 алтын, 9 күміс, 7 қола медальді жеңіп алды. Енді жасөспірімдер наурыз айында Тараз қаласындағы республикалық жарыспен Кербұлақ ауданында жалауын жерлететін облыстық біріншілікте командалық есепте топ жаруды көздеп отыр. Жалпы жерлестеріміздің биылғы нәтижесіне бапкер Мерей Сүйінов көңілі толатындығын айтады. Шынке Кушынкай каратэден әлем чемпион атанған тұңғыш қазақ қазір 90-ға жуық шәкіртті тәрбиеледі. Оның мақсаты осы оқушылары ішінен өзі сияқты ізбасарларын даярлау. Дайындықты күшті өткізіп жатырмыз. Қазір балаларымыз өсіп келе жатыр, әлі өсетін балалар да бар. Қазіргі таңда күнде-күнде жаттығу үстіндеміз. Оған арнайы оқу жаттығу жиын өтіп жатыр. 20-ға жуық шәкірт қазір сол гимназиядаға дайындалып жатырмыз. Әрине 20-сы орын алса деп тілейміз, бірақ шын қарап өтсе бір 10 шақтысы орын алама деген үміттеміз. Қадірменді қауым, бүгінгі айтар ақпарат осы. Сөздеріңізбен ертең эфирде қауышамыз. Аман сау болыңыздар.